7-ші дәрежесіндегі дегенде оның қалыңдығы 2 есе артады. Ал оны 2 рет бүктегенде оның қалыңдығы 4 есе артады. Демек біз оны 50 рет десек, оның қалыңдығы 2-нің 20-ші дәрежесінде артады. Енді 2-нің 10-ші дәрежесі 10-ның 24. Ол 10-ның 3-ші дәрежесі. Ол 10-ші 15-ші дәрежесінен үлкен болады. Енді 2-нің 50-ші дәрежесі көптелген 7 көптелген 10-ның минус 7-ші дәрежесіндегі километр. Ол 10 көптелген 15. Ол 15-ші дәрежесіндегі көптелген 7 көптелген 10-ның минус 7-ші дәрежесіндегі километр. Километрден үлкен. Ал бұл 7 көптелген 10-ның 8-ші километр 8-ші дәрежесіндегі километрге тең болғандықтан 150 миллион километрден үлкен. Осындай дәлелдеулермен әрбір математик әйгілі болғысы келеді. Менің де арманым бар. Ол өз жаңалығын тауып, тарихта із қалдыру. Мысалға, Пифагор теоремасын алайық. Оған 2000 жыл болды, бірақ қазір де бүкіл ғылым саласында үздіксіз қолданылса. Кез келген 7-ші сынып оқушысын сұрасаңыз, бұл теореманы жатқа біледі. Маған осындай жаңалықтан өшіп көп еңбек етуге. Мен Назарбаев зияткерлік мектебіне түскеннен кейін математикадан олимпиадаларға қатыса бастадым. Басқа қалаларға барып, жүлделі орындарға ие болдым. Мысалға Азия тынық мұхит олимпиадасы, Жібек жолы олимпиадасы, Саха республикасында өткен Дүлмада олимпиадасы. Сонымен қатар Леонард Эйлер және Жалғыз атындағы халықаралық олимпиадаларға да қатыстым. Сонымен қатар Назарбаев зияткерлік мектептері ұйымдастыратын оқу жаттығу курстарына да қатыстым.